Италияның орталық бөлігінде болған зілзаладан зардап шеккендер туралы алғашқы ақпарат келді. Алдын ала мәліметтер бойынша 6 адам ажал құшқан, олардың 4-і Акумоли, ал 2-і Аркуата дель Торонто қаласының тұрғыны деген дерек бар. Зілзала Рим шаһарында да сезілген, одан үрейленген тұрғындардың дені үйге кірмей сыртта жүрген. Зілзаланы аспашамдардың шайқалып, үйдегі ыдыстардың сықырлаған дауысынан білдім. Қорыққанымызда далаға атып шықтық. Сәлден соң бәрі тынышталды, сосын үйге кірдік. Бірақ біраз уақыттан кейін жер сілкінісі қайталанды және алдыңғысынан да күшті болды. Рим айналасында зілзала жиі болады. Мәселен, Акуилді айтам. Мұнда қауіп сондай күшті болмаса да, үйге кірмей-ақ сыртта жүруді жөн санадым.